Дүниежүзілік 28-ші қысқы универсиадаға 12 күн қалды. Осыған орай жамбылдық жұрт олимпиада және әлем чемпиондарымен бірге қолдау шарасын ұйымдастырды. Акция мақсаты қазақстандық спортшыларға рух беру және оларды қолдау. Алматы төрінде өтетін жаһандық доданың басталуына да аз уақыт қалды. Осыған орай аймақтарда сайыскерлерді қолдау жұмыстары басталды. Жамбыл өңірде қалыс қалмай Тараз Арена спорт сарайында қолдау шарасын өткізді. Шараға қаламыздың 300-ге жуық тұрғындары қатысты. Мұнда Назарбаев зияткерлік мектебінің оқушылары флешмоб билеп, жалынды жастар мен спортшылар жылы лебіздерін арнады. Я пришла на это, на флешмоб, чтобы... Мен бүгін мұнда біздің спортшыларды қолдауға келіп отырмын. Дендеріне саулық тілей отырып, универсиадада қазақ елдің атын асқақтатсын деген тілектемін. Және өзімде оларға жан күйерлік ететін боламын. Аталған акциядан еліміздің өзгеде атақты спортшылары шет қалмады. Лондон олимпиадасының қатысушысы Ғани Жайлауов пен Жамбыл облысының алауын универсиадада көтеріп шығатын қазақ күресінен әлем чемпионы Дәулет Пахреденов те универсиадашыларға ақ жол тіледі. Айтуларынша жарыс алды мұндай қолдаулар спортшының жігерін арттырады. Бұл өте спортшыларға рухани және психология түрінде тұрғыда өте көп күш-қуат береді деп ойлаймын. Өйткені өзім спортшы ретінде бізде баяғыда жаңағы интернеттен көрген кезде осындай іс-шаралар көрген кезде бір серпеліп қалатын. Сол себептен мынау Құдай қаласа жақында өзімізде өтетін үлкен дода болады. Ол додаға мынау біздің елімізге сеніп тапсырғаннан кейін біздің спортшыларымыз аянып қалмайды деп ойлаймын. Спортшыларға бұл рух, күш, жігер, қайрат, намыстарын оятады, жеңіске жетулеріне алға қадам болады. Осы іс-шараға мен арнайы келіп отырмын, спортшылар қолдау білдіруге. Сала мамандарының сөзіне сенсек, алдағы жарыс күндерде бұл шаралар тоқтамақ емес. Ал оңтүстік Астанадағы алау эстафетасына Әулиеата жерінен 65 азамат қатыспақ. Мерейбаят Ермек Кеншімбек, 7-7 News.